Бояуына сәнін берген сырланмен, жыр кітабын ақтарам деп кей шалдың, өлеңдері өлімсіреп тұрғанмен тамаша екен дей салдым. Менің жаным жырға жерік дос қасық, келші інім тербелмеген бесікпен, мықтысың деп сүйіп тұрып қоштасып шыға сала еңіредім есіктен. Муза шешей, несін оны мәз қылдың, мазағың ба әлді алжыған сертің бе, 75-те зорлап өлең жаздырдың іші пысқан кемпірге. Жағымпазға қол соққаннан шошып ем, ақиқаттан жантақ жұтты қанша адам, қайран өлең шыныменен осы мен, осы болсаң түкіргенім бар саған. Қыран құстың қырқып алған қанатын, бір бейбақты ескерді ме қара түн, мен айтқанмен баяғы әкім, сол әкім, мен айтқанмен бақытсыздың бәрі ақын. Азғындықтан арып бітсе бар әлем, құнарыңның күлге айналып кеткені, азабыңа көнейін, ей қара өлең, мазағыңа айналдырма тек мені.